Халық ақыны, ұлт мақтанышы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдық мерейтойына орай бүгін Наурызбай ауданындағы нөмірі 203-ші мектепте ақынның шығармашылығын дәріптеген іс-шара өтті. Мерекелік жиынға жыр алыбының шөбіресі Мұратхан Жамбылов арнайы қонақ болып қатысты. Халыққа үлкен рахмет. Халық батырын, ақынын ешқашан біздің қазақ халқы ұмытпаған. Орны төрде болған қашанда шақырып жатыр талай жерлерде, әйтеуір мектептерде болсын, ауылдарда болсын, өткізіп атқан, осы қазіргі онлайн болса да өтіп жасап жатыр. Оны үлкен рахмет міне. Халық Жамбыл атасын ұмытпайды, халықты Жамбыл атам өмір бақы жырлап, халықтың осы мұң мұқтажын жырлаған адам ғой. Наурызбай ауданының ардагерлер кеңесі өкілдерінен құрылған Арай ән тобы көрермендерге музыкалық қойылым қойды. Ал ақынға арнаған жырын сахна төрінде оқыған оқушылар аталған іс-шараны әлі де жалғастыра береміз дейді. Бүгін ұйымдастырылып жатқан шара, өзіңіз білесіздер, мына еліміздегі жағдайға байланысты көп шаралар онлайн түрде ұйымдастырылып келген. Енді бүгін офлайн түрде санитарлық талаптарды сақтай отырып 15 ғана оқушыны аудандық негізгі ақындыққа жақын оқушыларын шақырып, Жамбыл Жабаев атамыздың 175 жылдан ұры сол атамыздың өзінің тікелі ұрпағы шөбересі Жамбылов Мұратхан ағамыз шақырып кездесу ұйымдастырып, бүгін шара ұйымдастырылды. Бұл шара енді алдағы уақытта өз онлайн түрде жалғасын табатын болады.